Уф, сен қорқып отырсың ба? Біз енді басқа жерге көшеміз, жаман. Сен қорқып жатырсың ба? Әлде жылағың келеді? Жоқ, менде жоспар бар. Жоспар? Иә. Біз түрмедегі ең мықты адам тауып аламыз да, оны ұрып тастаймыз. Сонда бәрі бізді мықты деп ойлайды. Түсіндің бе? Ей, не деп отырсыңдар, Мұхтар? Тынышталыңдар. Уф, уф, дайланған. Міне. Мә, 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 мә саған. Ей, бұл біздің пышақтағышты өлтіріп тастады. Одан басқа пышақтағыш жоқ қой бізде. Қанекей, оны ұрып тастайық. Алдаған және ұстаған мистер Тони арасы. Түк, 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 түк. Тоқтаңдар. Воу. Алдаған және ұстаған мистер Тони арнасы. Ұнаса, лайктарыңызды басып, каналға жазылып кетіңіздер. Сау болыңыздар.